үлкен тойға келетін болсақ, менің осы жақтағы Мәскеудегі таныстарын, жолдастарын бас қосып, осы жерде жаңағы қызыл алаңға келіп, домбыраның үнін шырқау, сондай бір ой туды. Осы жердегі оқыған студенттер бар, активисттер бар. Барлығымыз ойланып, толғанып, осы жерге бір домбыраның үнін шығарайық деген бір ой ниетпен келіп отырмыз. Сегодня 7 июля, День домбры. Мы решили с друзьями отметить этот праздник на Красной площади. Для меня домбра является очень особенной, потому что с детства является моим спутником. Домбра – это честь, душа и сердце казаха. Домбырам қолыма ұстап, күй ойнап, сол домбырамен ән салған кезде мен дем алам. Өзіме маған қатты ұнайды осы. Домбыра күні барлықтарыңызға құтты болсын.